Сәлем, достар! Маған менен нандай, менден нандай көлегім и маған анам шекелік алып берді. Міне біз қазір өлен айтамыз. Міне бәрі ұлттық киімін келіп, ұлттық тағамдарды алып келді. Міне біздерде шай пичи болды. Хан қатты ұнады. Біз ұлттық ойындар ойнадық. Мен сендерді Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Ақ мол болсын, денсаулық тілеймін, сабақтарымды беске оқыңдар. Қыздармен арқан тарту ойнадық басқа қызбен. Енді біз жендік. Міне біз тартып жатырмыз. Давайте көріп. Кім жинеді? Біз класымызда қыздар почти көп. И кім жинеді? Біз білмейміз кім жинеді қазір. Біз, наверное, жеңілдік. Да, жеңілдік. Өйткені анау қыздар, ол очень сильный. Әділхандарда актовый залда концертный программа болды. Әділхан бір сценкада выступать етті. Қонақтар болып жүрді.
өте семіз, сорпаларыңыз майлы екен, тауса алмайтын болдық қой. Ет семіз, сорпа майлы екен қой, қойдың етін түгілмен жер, сорпасын іше алмадық қой. Ендеше деңгене дәстүрі бойынша, бір қойдың етін жер тауыспаса, екі қой қылып қайтаруға мәжбірміз, солай емес пе жігіттер? Наурыз мерекесі жабық түрде болды, ата-аналар қатысқан жоқ. Осымен біздің мектептегі мерекеміз өтті, каникулға шықтық. Одан кейін біз сарқыт жинап алдық өзіміз. Бәріңізге сау болыңыздар.